Сәлем достар, бүгін француздардың саңырауқұлақ қосылған көкөніс бәлішін кишларен дайындайтын боламыз. Каналға тіркеліп, лүпіл басуды ұмытпаңыздар. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін 250 грамм ұнға 5 грамм қопсытқыш, 100 грамм сары май, 3 чай қасық қаймақ қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамыр илеп болған соң 30 минутқа мұздатқышқа қойып қоямыз. Салмасына 1 пияз, 2 тәтті бұрыш, 1 орташа кәді, 200 грамм саңырауқұлақты 4 бұрышты етіп ұсақтап турап дайындап аламыз. Саңырауқұлақтың кез келген түрін пайдалансаңыз болады. Менде мұздатылған саңырауқұлақтар. Қызып тұрған табаға 3 ас қасық сұйық май құйып, пиязымызды сарғайғанша қуырамыз. Содан соң саңырауқұлақты салып, суы сарқылғанша қуырамыз. Саңырауқұлағымыз дайын болған соң, үстіне тәтті бұрыш, содан соң кәдіні қосып қуырып, оттың жылдамдығын орташа температураға қойып, 10 минут бұқтырамыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш, өзіңізге ұнаған дәмдеуіштерді қоссаңыз болады. Қамырды 1 см болатындай етіп жайып, противенге салып, ортасын шанышқымен кесіп, 180 градус қызып тұрған пеште 10 минут пісіріп аламыз. Қамырдың орауыштарын жоғары етіп жайыңыздар, себебі піскен уақытта ол отырады. Салмасын сорпасынан сарқылтып, қамырымыздың бетіне біркелкі етіп жаямыз. Содан соң 100 мл сүтпен 1 жұмыртқаны араластырып, бәлішіміздің бетіне құямыз. Бетіне 50 грамм қатты ірімшікті үккіштен өткізіп, 180 градус қызып тұрған пеште 20 минут пісіріп аламыз. Осымен біздің кишларен бәлішіміз дайын. Көңіл бөліп қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Асылжан. Астарыңыз дәмді болсын.